жақында Боровоеда болдық. Көңілім толмайды, потому что баға шетелге барғанмен бірдей, қарап тұрсаңыз көп жерде. Ішіндегі условия оған сәйкес келмейді. Иә. Yeah. Себебі? Не айтуға болады? Бізде өзімізде жақсы ғой, неміз Қазақстанда. Туризмді оқыдым. Соның саласына да көңілім толық. Иә. Yeah. Себебі? Себебі қызықты жерлері бар. Жоқ, толмайды. Неліктен? Көп кісілерді алдайды. Туристік агенттігі. Былай айтқанда, негізі жаман емес Қазақстанның туризмі. Өте келбетті деп ойлаймын. Қазақстанымыз өркендей берсін. Көңіліміз толады. Жоқ, Қазақстан туризмі көңілім толмайды. Осы жаздың күні әркім тырысады ғой. Еңбек демалысында демалуға бала-шағасымен. Бардық, мысалы Боровойда болдық кеше. Сонда ол ешқандай да неге келмейді, санитарлық жағда. Жоқ, толмайды. Бізге әлі жұмыс істеу керек. Талай жұмыстар істеу керек. Неге Қазақстан? Мен өзімше шетел деп ойламаймын. Қазақстанның природасы да, несі да, демалатын жерлері, қаншама жерлері бар. Керемет па? Керемет. Шетел. Себебі? Себебі? Шетелде туризм дамытқан. Қазақстан. Неге? Қазақстанда қызық. Шетелден көрі Қазақстан оны маған. Шетел. Неліктен? Біріншіден баған салыстырғанда да шетел выгодно болады. Сосын Қазақстанда сервис қатты дамымаған. Өз Қазақстанда. Неліктен? Өйткені өзімнің жерім, туған жерім Қазақстан. Сүйем. Шетелге барғым келеді. Неліктен? Жылы жаққа барғым келеді, біз өзіміз северныймыз. Өзіміздің Қазақстанға ештеңе жетпейді. Дұрысын айтқанда. Қазақстан. Қазақстанда демалған дұрыс деп ойлаймын. Неліктен? Өйткені әр турист өз жерін көрсе, біріншіден біздің Қазақстанда керемет жерлер баршылық, соны көрсе деймін, және де қалтасында ақшасын өзіміздің Қазақстанда қалдырса деген ой бар. Менің ойымша Қазақстанда демалғанға не жетсін? Солай ойлаймын. Қазақстанда тоже неплохой. Өз жерің жетпейді ғой, все равно любой жер. Баратын жерлерді азандатса, мысалы Бодабайға бару үшін қымбат. Соны азандатса, азан жерлер болса, кісілер барады еді. Жеңілдіктер жасалса, дамиды деп ойлаймын. Мен өзі Щучинск Боровойдікімін, поэтому біздің жақта, например, общий пит жағда, былай экскурсовод жағына да сол жағын көтеру керек. Сервис кішкен төменде ғой, қайда барсаң да негізі. Соны дамытса, сосын негізі әдемі ғой біздің жерлеріміз. Баянауыл бар, Қапшағай бар, барлығы әдемі, бірақ білмеймін, қатты дамымаған. Енді ақша бөлініп, бәріне дамыту керек қой. Енді өзіміздің қазақтың нелері көп, жаңағы курортты жерлер демалатын өте көп, иә. Ақша бөлініп, дамыту керек оны. Көліміз, мысалыға Боровой көлі ластанып кеткен жан-жағының барлығы. Соның бәрі дұрысталса деген ой бар. Және Қазақстанда басқа жерлерде шетелден барып қыдырғанша өзіміздің Қазақстанда да жақсы әдемі керемет жерлер бар. Сорларға барып демалсам деймін мен өзімше ойым. Жастар жұмыс жасау керек шығар. Қазір жастар бәрін біледі, қазір дамыған ғой. Жастар көп білім алып жатыр қазір. Соңғы қарағанда кішкене қаржы мәселесіне келгенде соны реттеу керек сияқты. Мен ойымша. Иә. Арнайы жағы туризмдік аймақтарда жатын орындарын көбейту, бағаларын қол жетінді болу үшін көптеген орталықтарда ашылуы мүмкін. Білмеймін енді өз ойым.